арифметикалық прогрессия күріш шахмат және математика арасында қандай байланыс бар бұл көне есептердің бірі егер шахмат тақтайшаның бірінші торына күріштің дәнін қойсақ ал келесі торға алдыңғысынан есе артық етіп дәндерін қоятын болсақ онда шахмат тақтайын үстіндегі күріш дәндерінің салмағы 64 төрт миллиард тоннадан асып кетеді екен амал жоқ бұл прогрессия бәріне сәлем арифметикалық прогрессияға арналған ең көне есеп тапсырмалары райн папирусында табылған ол біздің дәуірімізге дейінгі шыға шы ғасырда ежелгі египетте жасалған екен оның мәтіні мынандай жүз дана нанды бес адамға бөліп керек бөлу барысында бірінші адамнан екінші адам нанды екі есе және үшінші екіншісінен дәл солай екі есе алса төртінші үшіншіден және бесінші адам төртінші адамнан екі есе алу қажет сондай ақ алғашқы екі адам кейінгі үш адамға қарағанда жеті есе аз алады сонда әр қайсына қаншадан келеді бөлшектеңнен кейін нан саны артқан арифметикалық прогрессияны құрайды оның алғашқы мүшесін X деп ал айрымын Y деп белгілейік онда а 1 біріншісінің үлесі X, а 2 екіншісінің үлесі X қосылған Y, а 3 үшіншісінің үлесі X қосылған екі а 4 төртіншісінің үлесі x қосылған үш А а 5 бесіншінің үлесі x қосылған 4 игрек тапсырманың шарттар сәйкес мынандай теңдеу құрамыз бірінші теңдеуді ұқшамдағаннан кейін Бұлай түрленеді x қосылған 2 игрек тең жиырма екінші 11x, тен тең екі бұл жиені шеше отырып алатынымыз x тең бір үштің екіге қатынасы игрек 9, 6-ның 1-ге қатынасы. Димикпен мынандай бөліктерге bölіну керек. 1. 3-тің екіге қатынасы. 10. 6-ның 5 қатынасы. 20, 29. 6-ның бірге қатынасы. 38. 3-тің 1-ге қатынасы. Қазіргі арифметикалық прогрессияға арналған есептерді бағдарламамыздың келесі сандарында айтатын боламыз. Сау болыңыздар.